Барлығыңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен компот жасаймыз. Қысқа дайындық ретінде осында компот жабатын боламыз. Ол үшін осындай өріктерді 1 сағаттай салқын суға салып, және де лимонды ыстық суға салып, барлығын жуып тазалап аламыз. Мятаны жылы суға шайып алдым. Енді осылай стерилденген банкаларымызға көз мөлшерімен өрік саламыз. Менде 3 литрлік банка, барлығын көз мөлшерімен саламын. Өріктерімді салып болдым. Енді ыстық суға жуылған лимонды бөліктерге бөлеміз. 3 литр банкаға 4 тілімін саламын. Егер де банкаларыңыз 2 литр болса, 3 тілімін салсаңыз жеткілікті. Енді шым-шым суға жуылған мятаның 2 сабағын саламын. Және де 200 граммдық стақанмен 3 стақан қант қосамыз. Егер де банкаларыңыз 2 литр болса, 2 стақан ғана қосасыздар. Міне осы барлығын толтырып қойдым. Енді банкаларымыз дайын болғаннан кейін үстіне қайнап тұрған суды құйып шығамыз барлығына. Өте оңай, жылдам дайын болатын компоттың бір түрі. Лимон қосылған өрік компоты өте қызықты. Егер де ұнаса жасап көріңіздер, сізге ұнайды деген ойдамын. Барлығына осылай қатты толтырып, ыстық суды құйып шығамыз. Суды құйып болғаннан кейін 1-2 минут банкаларымызды қоямыз, қақпағын бұрамай. 2 минуттан кейін осылай барлығын қысып жасап жауып шығамыз. Жауып болғаннан кейін астына қантын еріту керек болады. Ол үшін банкаларымызды осылай қолмен айналдырып отырасыздар. Біздің қантымыз әбден еру керек, сол кезде біздің компотымыз сатылмайды. Және де ең бастысы біздің жемістеріміздің барлығы жуылған, таза болу керек. Осылай әбден қантын ерітеміз. Ерітіп болғаннан кейін банкаларымызды төңкеріп, бетін жылылап жауып қоямыз түңгілікке. Екінші күні біздің компоттарымыз дайын болады. Міне осындай болып әдемі болып ериді қанттары. Біздің компоттарымыз дайын. Достар, егер де бүгінгі сіздерге менің компотым ұнап жатса, тегін лайк пен подпискаларыңызды аямаңыздар. Менің каналымды қолдап қойды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.